көшеден басталады. На үлкен ыдысқа экологиялық таза топырақты салып, оны фильтрациядан өткіземіз. Тазалап, ішіне керек емес тұзы, топырақ, керек емес сондайлардың бәрін тазалап, на жерден батпақ айландырамыз. Батпақ айланған затты на жерге престаймыз, қаптап, қаттығы байлап, на жерде престалып тұрады. Сонымен бұл процесқа 8 сағат уақытымыз кетеді. Бұл біздің өндірілген шикізатымыз. Бұны алып кеп өстіп жинаймыз да, әдемілеп жабамыз, кеуіп кетпеу үшін. Не құрылым көп тұрса, жиналған күйінде, сол құрылым бұны сапасы жақсарады. Негізі мен өзім мамандығым экономист-бухгалтер. Бірақ осы Қапшағай қаласындағы керамиканы маған ұсыныс жасады. Жұмыс істеп көресіз ба деп. Содан мен алдым. Қорықпай кірістік осы жұмысқа. Біздің бизнесіміздің қиындығы мамандарды табу. Жаңағы мамандарды табу қиын. Өйткені кез келген адамның қолынан келе бермейді шеберлік. Сондықтан оларды іздедік, таптық. Қазір қарамағымда 10-12 адамдай жұмыс істеймін. Келешекте олардың мамандарды өсірсек дейміз, жаңағы көбейсек дейміз. Шикізаттан дайын болған құмыраларды осы бөлмеге әкеп қоямыз. Бұл бөлме арнайы кептіруге арналған бөлме. Бұдан 2 апта тұрады. 2 апта тұрғаннан кейін бұлардың бәрін кеуіп, дайын болғаннан кейін пешке апарып саламыз. Бөлмеде арнайы қыштан жасалған ыдыстарды қыздыратын пештер тұрады. Бұл жерге дайын кептірілген құмыраларымызды осы пешке әкеп қоямыз. Бұл пеш 1000 градустық температурада қыздырады. Қыздырылған дайын құмыраларымыз қатты және сапалы болып шығады. Бизнесті бастау үшін
мақсат керек. Мақсаттан кейін оған шыдамдылық керек. Шыдамдылық болғаннан кейін бизнестің қиындығына да, жаңағы жақсысына да, жаманына да көніп, сонда бәрі жақсы болады. Құмараларымызды дүкендерге өткіземіз. Болашақта өзімізге бір үлкен дүкен ашсақ дейміз. Қазақстанның түпкір-түпкіріне экологиялық таза керамикадан жасалған құмараларымызды, жаңағы ыдыстарымызды жеткізгіміз келеді. Істеледі. Бұл жерде еңбек етіп жүрген Светлана есімді шеберіміз жұмыс істейді. Бұл жерде тапсырыс бойынша әртүрлі стилде Египет, қазақша нақыштарда ою өрнектер салады. Құмараларды аэрографтар сыртын бояп, әдемілеп суреттер салады. Өздеріңіз көріп отырғандай, қызыл, жасыл, әртүрлі түсті құмаралар сатылымға дайын. Бастаған адам жарты жылдан тастап кетпеу керек. Әрбір кәсіпкер өзінің жұмысын биіктен көрсетсе, онда біздің Қазақстан көркейе түседі. Кәсіпкерлік ұлттық экономиканың жетекші күші болып табылады. Орта және шағын бизнес отандастарымыздың отбасылық дәстүрлі.